Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Жариашы мен Алия Сенабденқызы, сурда аудармада Самал Жантемір. Мемлекет басшысы ақш сенат ұлттық қауіпсіздік және үкімет істері жөніндегі комитет төрағасын қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев Гэри Питерстің сапары екі жақты ынтымақтастық мәселелері бойынша жан-жақты пікір алмасуға жақсы мүмкіндік екенін айтты. Еке ора әңгімеде президент бил 42 айында Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблея салаңында C5+1 форматында өтетін ақш пен орталық азия мемлекеттер басшыларының алғашқы саммитіне шақырған үшін президент Джо Байденге ризашылығын білдірді. Сенатор Гэри Питерс Америка құрама штаттары мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынасқа қатысты негізгі мәселелерді талқылау мүмкіндігі үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтты. Америка құрама штаттары жаһандық қауіпсіздікті нығайту, ядролық қаруды таратпау, экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету және демократиялық құндылықтарды ілгерілету ісінде әрдайым біздің еліміздің стратегиялық серіктесі саналған. Біз көп нәрсеге қол жеткіздік деп ойлаймын. Әйтсе де екі елдің мүддесіне сай келетін салалардағы өзара ынтымақтастығымызды нығайту үшін алға қарай жылжуымыз керек. Орталық Азия әлемнің маңызды бөлігі, ал Қазақстан Орталық Азия өңіріндегі негізгі мемлекеттердің бірі. Сондықтан біз алдағы уақытта ынтымақтаса жұмыс істеуге мүмкіндігіміз бар екеніне көз жеткізгіміз келеді. Бұл пікірімді президент Байден де құптайды деп ойлаймын. Ол сізбен таяу уақытта Нью-Йоркте кездесуге ниетті. Бұл кездесу біздің қарым-қатынасымызды нығайтуға оң ықпал етеді деп ойлаймын. Маңғыстау атом энергетикалық комбинатына күрделі жөндеу жүргізу үшін биыл 9,4 миллиард теңге бөлінді. Оның 6,8 миллиард теңгесі инвестиция, ал 2,6 миллиард теңгесі облыс әкімдігінің резервінен қарастырылды. Сондай-ақ үкімет резервінен қажетті қондырғыларды сатып алу үшін 4,9 миллиард теңге бөлінген. Бұл жайында Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев мемлекет басшысымен кездесу барысында баяндады. Нұрлан Ноғаев өңірде жалпы сомасы 5,3 миллиард теңге болатын 6 инвестициялық жоба іске қосылғанын атап өтті. Облыста ауыз су тапшылығы мәселесін 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен шешу жоспарланған. Нәтижесінде аймақта қолжетімді тұщы судың көлемі 146 мың текше метрге дейін артпақ. Президент Маңғыстау облысының әкіміне өңірдің энергетикалық жүйесінің үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз етуді тапсырды. Мемлекет басшысына Маңғыстау облысының әлеуметтік-экономикалық дамуының 7 айының қорытындысы бойынша ақпарат бердім. МАЭК мекемесінің ағымдағы және күрделі жөндеу шараларына бағытталған қаражаттың есебінен МАЭКтегі болған апатты жағдайды және алдағы уақытта қандай шаралар қабылдауымыз керек. Бұл мәселелер жөнінде де президенттің назарына ақпарат бердім. Тағы да мемлекет басшысының назарына ауыл шаруашылығының дамуы жөнінде, соның ішінде мал шаруашылығы, түйенің сүтін терең өңдеу жөнінде қосымша құны жоғары өнім алу жөнінде ақпарат бердім. Елде газ тұтыну қарқын артып келеді. Мамандардың есебінше биыл ол 1,9 миллион тонна көлеміне жетті. Сол қажеттілікті өтеу үшін жаңа кен орындары игерілмек. Бүгін үкіметте өткен кеңесте сұйытылған мұнай газ өндірісін ұлғайту шаралары қаралды. Бұл тұтыну көрсеткіші 1,8 миллион тонна болған. Оның жартысынан көбі автокөліктердің үлесінде. Әлихан Смайлов жанар жағармай нарығындағы жағдайды ұдайы бақылауды және кәсіпорындар мен әлеуметтік мекемелерді газбен қамту жобаларын уақытылы іске асырудың маңыздылығын атап өтті. Былтыр 12 айда еліміздегі шағын және орта бизнес нысандарының саны 27% артқан. Бұл секторда жұмыспен қамтылғандардың саны 18% өсіп, 4 миллион 100 мың адамға жетті. Осылайша шағын және орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 36,5% дейін өскен. Бұл туралы үкіметтегі кәсіпкерлермен өткен кездесуде айтылды. Жиында Алматы, Түркістан, Жамбыл және Жетісу облыстары кәсіпкерлерінің өзекті мәселелері талқыланды. Сондай-ақ орта бизнестің іске асырып жатқан жобалары мен алдағы жоспарлары таныстырылды. Премьер-министр Әлихан Смайлов бүгінгі таңда экономиканың өсімін 4,8%-ға дейін артқанын, мұның жақсы көрсеткіш екенін айтты. Кездесуде несиелеу мен субсидиялаудың қолжетімділігін арттыру, теміржол және көлік жолдарын салу, ауыл шаруашылығы кооперациясын дамыту сияқты бірқатар мәселелер талқыланды. Если мы еще вот эти тысячи излишних требований уберем.
Солтүстік Қазақстан облысында мемлекеттік кеңесші Ерлан Қаринның төрағалығымен президент жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңестің көшпелі отырысы өтті. Кездесуге қатысушылар президенттің жастарды қолдауға бағыттаған бастамаларын іске асыру жайын талқылады. Жиында өзекті мәселелер де қаралды. Кеңесте жастарға қатысты бірқатар маңызды сұрақ көтерілді. Оның ішінде жұмыспен қамту, кадр тапшылығы секілді өзекті мәселелер бар. Бұл әсіресе солтүстік аймақтарда байқалатын жағдай. Бұдан басқа кеңес алаңында бұрын көтерілген мәселелер қаралды. Заңсыз ойын бизнесіне және қазақстандық жастар арасындағы лудоманияның белең алуына қарсы іс-қимыл, сондай-ақ нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы күрестің 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарын іске асыру. Бұл мәселелердің өзектілігін мемлекет басшысы ағымдағы жылдың маусым айында ұлттық құрылтайдың екінші отырысында атап өтті. Басқосуға министрліктердің, облыстық ведомстволардың өкілдері, жергілікті үкіметтік емес ұйымдар мен қоғамдық ұйымдардың басшылары қатысты. Жиын барысында мемлекеттік органдарға жастар саласындағы қолданыстағы институционалдық базаны жетілдіру бойынша нақты ұсыныстар берілді. Мектептерде ерте кәсіптік бағдар беру жұмысының болмауы, ішкі еңбек көші-қонының ұлғаюы, жастарды дамыту үшін қоғамдық кеңістіктердің жетіспеушілігі, осы мәселелердің барлығы кешенді шешуді талап етеді деп атап өтті Ерлан Қарин. Көшпелі кеңес мүшелері Аризона университетімен ынтымақтастық орнатқан аймақтағы жетекші жоғары оқу орнын аралады. Осының арқасында еліміздің басқа қалаларынан студенттер ағына артты. Диплом алғаннан кейін көптеген түлектер ауылдық жерлерге жұмыс істеуге барады. Мысалы, Новоникольская ауылында кеңес мүшелері халықтың өмір сүруі үшін жасалған жағдаймен танысты. Мұнда тұрғындардың 3-тен бірі 35 жасқа дейінгі жастар және олардың жайлы өмір сүруі үшін қажет. Жалпы жастарымызды ауылға тартамыз десек, егер де оларға жақсы қолайлы жағдай жасаймыз десек, әрине ол ең бірінші инфрақұрылымды дамытып, жақсы бір жұмыс орындарын жұмыс істеуге соның бәрін ыңғайластыру керек. Қазіргі кезде біз сол ауылды танысып көріп жатқанымызда себебі сол. Ерлан Қарин кеңестің жастар саласындағы президенттік реформаларды іске асыру бойынша практикалық қадамдар әзірленетін маңызды қоғамдық алаңға айналғанын атап өтті. Мемлекеттік кеңесші кеңес мүшелері мен өңір жастарын қазақстандық жастардың өзекті мәселелерін тиімді шешу жұмысына белсенді қатысуды жалғастыруға шақырды. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, хабар 24. Елде бұрынға қарағанда жол апаты азайды. Оның бір себебі жаңа технологияның енгізілуі. Қорғау интеллектуалды жүйесі былтырдан бері жұмыс істеп тұр. Сөйтіп биылғы 7 айда жол көлік оқиғасы былтырға қарағанда 14, көз жұмғандар саны 4%-ға кеміді. Ішкі істер министрлігінің дерегі осындай. Ал елді мекендерге 19 мың бейне бақылау камерасы орнатылған. Толығырақ тілшіміз Нұрғанат Қанапиян тыңдайық. Жыл басынан бері Қазақстан жолдарында 4000-ға жуық көлік апаты тіркелді. 200-ден астам адам көз жұмды, 5000 жарақаттанды. Бір мезетте ондаған адамның өмірін жалмаған апаттар да бар. Мәселен, 4 күн бұрын ғана Қарағанды облысында бір-біріне соқтығысқан қос көліктегі 9 жолаушы жарық дүниемен қош айтысты. Жол көлік оқиғаларындағы адам шығынының басым бөлігі республикалық трассалардың үлесінде. Көбінесе жүргіншілер жылдамдықты асырып, қарсы жолаққа шығып кетеді. Төрт түлікке соғылатындар да аз емес. Қазавтожол компаниясы қайғылы жағдайлардың алдын алуға тырысуда. Былтырдан бері 10 шақты технологияны сынақтан өткізіп жатыр. Осындай жағдайларды алдын алу үшін, осындай жол көлік оқиғаларын болдырмау үшін біздер Өскемен-Семей күре жолының 102 шақырымында АСК қорғау деп аталатын жаңа технологияны тестілеуден, апробациядан өткізіп жатырмыз. Орнатқанымызға бір 3 айдай болды деп айтуға болады. Қазіргі таңда технология өзін жақсы жағынан көрсетіп жатыр. Бұл технологияның басты ерекшелігі, мәселен, түнгі уақытта жолшы адам жаңа көлігін айтып, жүргізуші көлігін айтып келе жатқан кезде, технология жарық сигналдарын беріп тұрады. Яғни, бұл дегеніміз жолдың бір маңында үй жануарлардың жүргенін. Ішкі істер министрлігі болса, былтыр қорғау интеллектуалды жүйесін іске қосты. Қазір республика бойынша 19 мың камера жұмыс істейді. Жол ережесін бұзу фактілерінің жартысына жуығын осы камералар анықтады. Қазір біз камераларды жетілдіру бағытында жұмыс істеп жатырмыз. Әзірге 8 жол жүру ережесін бұзу фактісін анықтай алады. Яғни камералар жылдамдықты асыру, бағдар шамның қызыл шамына өту, автобус жолағымен жүру сынды деректерді тіркейді. Келешекте камералар қауіпсіздік белбеуін тақпағандарды да анықтайтын болады.
Аталған камералар жалған нөмірлерді анықтайды. Жыл басынан бері 1500 көлік иесі жазаға тартылды. Тіпті алимент төлемей жүргендерді камералардың қырағы назардан тыс қалған емес. Электронды планшетке хабар алдыру келеді. Например, осы Сергей Қорғау камерасы тұратын болса, сол жерге қосылсаң, сол жерде саған хабарландыру. Жаңағы алимент төлемейтіндер, көлігін, налог төлемейтін, сол кезде сол көлікті тоқтатамыз. Тоқтатқан уақытта төлеуге жағдай болмаса, автокөлігін айып тұрағына қоямыз. Жыл басынан бері 7000 адам көлікті мас күйінде тізгіндеген, 6000-нан астамы жүргізуші куәлігінен айырылды. Сондай-ақ жол ережесін бұзған 128000 жаяу жүргінші әкімшілік жазаға тартылды. Дегенмен, әркім өз өмірі үшін өзі жауапты екенін ұмытпауы қажет. Нұрхан Атқанапия, Серік Қоңырбаев, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Риддер жылы орталығында 100-ден астам энергетик жетіспейді станцияны қысқа маусымға дайындау үшін қазіргі бар кадрлардың күшімен ғана жүріп жатыр. Жылы мекемесінің басшылығы 14 мердігер компания жұмыс істеп жатқанын хабарлады. Орталықтағы жабдықтарды қалыпқа келтіру үшін үкімет қорынан 8 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Былтыр елді алаңдатқан жылу электр орталығының бүгінгі жағдайын тілшіміз көріп келді. Риддер жылу электр орталығында нағыз қарбалас. Асы ішіп аяқ суытуға уақыт жоқ. Жұмысшылар осылай құбыр бойына отыра қалып ауқаттанады. Түйткені қыс қыр астында 50 мың тұрғынның пәтеріне жылу беру керек. Орталықтың жағдайы мәз емес. Мұндағы жұмыс барысын жергілікті белсенділер бақылап жүр. Клавдия Шушаникова жерлестерімен бірге станцияға жиі келеді. Көңілдерінде күдік көп. Мұтас. То, что увидели, пугает. Көргенімізге көңіліміз толып тұрған жоқ. Істелмей жатқан дүние көп. Тіпті кейбір қарапайым жұмыстарға үлгермей жатыр. Бірақ жауапты сала өкілдері жылу мекемесіне қажетті құрал жабдықтың бәрін жеткізілген деп сендіріп отыр. Әзірге сенбеске амал жоқ. Энергетиктер 42-тің 20-сына дейін 6 қазандықтың 4-теуін іске қоспақ. Ал қарашаға қарай станция толық қуатқа көшеді деп отыр. Құрал жабдыққа ақша бөлініп 700 тоннадан астам құбыр жеткізілген. Ескірген металл құрылымдардың барлығы ауыстырылады. Тіпті жуықта нысанды мемлекеттік меншікке өткізу мақсатында инвентаризация басталады. Үкімет қорынан бөлген 8 миллиард теңгенің 3 миллиарды игерілді. Жөндеу жұмыстары толық аяқталған жағдайда кәсіпорын ары қарай үздіксіз жұмыс істеу үшін 100-ден аса кадрға жет. Өйткені бұрынғы меншік иесі тұсында мамандар бұл жерден жаппай жұмыстан шығып кеткен. Мы надеемся, что... Осы жерде жұмыс істеп, содан соң шыдамай шығып кеткен жұмысшылар қайта келер деген үмітіміз бар. Асыға күтіп отырмыз. Тіпті мен өзім әрбіріне қоңырау шалып жұмысқа шақырып жатырмын. Өйткені кәсіпорынды әрі қарай ұстап тұру үшін кадр керек. Бұдан былай жұмысшылардың еңбекақысы да өспек. Жалақын арттыруға және көмір мен мазут алуға кеткен шығын тарифтің өсуіне әкеп соғуы мүмкін. Алайда бұл тұрғындардың қалтасына салмақ түсірмейді, дейді мамандар. Ремонттық жұмыстардың жүргізілмеуі инвестициялық бағдарламаның орындалмауына байланысты департаментпен 553 миллион теңгеге жаңағы уақытша өтемдік тариф бекітілген. Ол өз кезегінде тарифтің 18%-ке төмендеуіне алып келген. Қазіргі өсу сол төмендеуден жаңағыдай сол төмендеуден көп болмайды. Жалпы өлкеде қазір жылу мекемелерінің қыс маусымына әзірлігі қатты тексеріліп жатыр. Жұмыс топтары құрылған. Жылу жүйелері 90%, ал жылу беретін мекемелер 60% дайындықта деген ақпарат бар. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы. Хабар 24. Климаттың өзгеруі саудаға да кесірін тигізді. Әйгілі Панама каналы саяздап, тауар таситын кемелердің қатынауы қиындады. Компаниялар шаш етектен шығынға батқан. Канал әкімшілігі де неден істерін білмей қол қусырып отыр. Өйткені алда судың деңгейі одан әрі төмендесе, көтерілетін түрі де жоқ. Мен жайдан әріптесім Жұлдыз Атагелдиевадан білейік. Иә, Алия, осы климаттың өзгеру салдарынан Панама каналы әкімшілігінің миллиондаған доллар табыстан қағылатын түрі бар. Бұл туралы бірер секундтан кейін айтамын. Су деңгейінің төмендеуі Панама каналы үшін бұрыннан бар проблема. Сондықтан бұған дейін әкімшілік кемелердің қатынауына қатысты шектеулер енгізіп келген. Бұрындары күн сайын шамамен 36 су көлігі өтетін. Бірақ шілдеде ол санды 32-ге дейін азайтуға тура келді. Салдарынан кептелісте кезегін күткен кеме саны 200-ден асып кеткен. Мұның алдында кемеге тиелген жүктің салмағына қатысты да шектеу енгізілген еді. Сол себепті компаниялар тауарларын жеткізе алмай әлек болып, өзге жолдарды іздеуге мәжбүр. Мысалы, Швейцарияның Кюне энд Нагель логистикалық фирмасы Азиядан ақшқа бет алған контейнерлерді енді Суэц каналына бағыттауға ниетті. Бірақ бұл да қосымша шығын. Өйткені жеткізу уақыты кемі бір аптаға ұлғаяды.
1997 жыл біз үшін қиын кезең болған. Ол кезде ең алапат қуаңшылық тіркелген. Біз тасымалданатын жүктің салмағына қатысты шектеулер енгізген едік. Бірақ қазіргі ахуал тіптен қиын. Мұндай жағдайда суды сақтап қалудың бірден бір жолы. Бұл кемелер санын азайту. Өкінішке қарай басқа амал жоқ. Шектеулер қыркүйектің соңына дейін күшін жоймайды. Сонда бұл жол арқылы қандай тауарлар тасымалданады, оның маңызы қандай деген сауал туындайды. Панама каналы арқылы ақштан сұйытылған газ оңтүстік шығыс Азияға жеткізіледі. Сондықтан сарапшылар мына жағдайдан кейін көгілдір отын бағасы 7%-ға дейін өсуі мүмкін екенін ескертеді. Канал арқылы оңтүстік Америкадан ақшқа жеміс-жидек жеткізіледі. Жалпы ақштан контейнермен тасымалданатын тауарлардың 40% осы жолмен өтеді. Әлемдік сауда көлемінің 3% бұл каналға тиесілі. Сарапшылар соңғы жағдайға байланысты Еуропада азық-түлік қымбаттауы мүмкін дейді. Өйткені Панама арқылы оңтүстік Америкадан кәрі құрлыққа келетін тауарлар кешігіп жатыр. Негізі 10 жыл бұрын Никарагуа президенті Панамаға балама ретінде жаңа канал салу ұсынысын айтқан еді. Тіпті оның құрылысына дайындық жұмыстары да басталып кеткен. Қытай жағы инвестор болуға келіскен. Бірақ 2017 жылы жобаны қаржыландыру тоқтады. Өйткен америкалықтар тарапынан наразылық туындаған. Сарапшылар құрғақшылыққа қатысты жағдай өзгермесе, кемелердің өтуіне қатысты шектеулер келер жылға дейін жалғасатын түрі бар дейді. Онда жергілікті әкімшілік $200 миллион қағылуы мүмкін. Әлия, бүгінгі шолу осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Жұлдыз ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Кезінде көп ақша жайлы жұмыс іздеп Жаңа Зеландия асқан отандасымыз елге оралып кәсібін дөңгелетіп отыр. Валерий Ким Шымкентте дәмханалар желісін ашқан. Жалпы биылдыққа бұл шаһарда кәсіпкерлікпен айналысам деген 6000-нан аса тұрғын мемлекеттен қолдау сұрапты. Олардың көбі қайтарымсыз қаржыға сауда-саттық және тамақтану орындарын ашқысы келеді. Табысты бизнес құрудың құпияларын әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан да біліп қайтты. Жаңа Зеландияға қоныс аударып, жоғары жалаққа жайлы жұмыс тапқан Валерий Ким көп ұзамай елге қайта оралды. Өйткені жат елдің жаңа мүмкіндіктеріне қарағанда бауырларына деген сағыныш басым түскен. Здравствуйте. Что, как получается? Все нормально? Да, все отлично. Валерий Кимнің жетекшілігімен тағы бір дәмхана ашылғалы тұр. Қазір жаңа нысанның интерьері мен келушілерге ұсынылатын мәзір жан-жақты пысықталуда. Кәсіпкердің айтуынша барлық ұсақ түйекке дейін баса мән беру керек. Сонда ғана ісің ілгері басып, келушілердің көңілінен орын табасын дейді. Ал бизнес бастап оны дамытуға мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын сезінуге болады. То есть я постраивал бизнес именно, скажем, кухней. На знаниях Новой Зеландии. Жаңа Зеландияда алған білімімді бизнес құрып, ас мәзіріне өзгеріс әкелуге жұмсадым. Қазір біз ұсынған өнімдер жергілікті тұрғындардың көңілінен шығып жатыр. Туристерді де қызықтыратын тамақтану мәдениетінің ерекшеліктерін ескердік. Ал кәсіпкерлерге іс бастау үшін қолдау жоқ емес. Салықтық жеңілдіктер, субсидия сияқты көмек бар. Алғашында Валерий үшін де еңбектің ебін кәсіптің көзін табу оңай болған жоқ. Әуелі елорда тұрғындарына түрлі қызмет ұсынып көрді. Кейін Шымкентке келіп сусын сатты, тамақтарды жеткізумен айналысты. Қазір дәмханалар желісін басқарып, мейрамхананың меңгерушісі болып отыр. 50-ге тарта адамды тұрақты жұмыспен қамтыды. Осылайша жақындарының ыстық ықыласымен қолдауын сезінгенде табысқа жету жолы жақындай түсті дейді. Я люблю, да, свою страну. Мне нравится Шымкент. Мен өз елімді жақсы көремін және Шымкент қаласы қатты ұнайды. Мұндағы адамдардың мейірімділігі мен ашық қарым-қатынасы жұмысқа деген құлшынысын арттырады. Көптеген достар таптым. Олардың қолдауын сезінгенде өзге елге қайта кету туралы ойлаудың өзі қате. Шымкентке соңғы 3 айда 98000-нан астам турист келген. Оның 5000-ға жуығы Ресей, Түркия, Өзбекстан мен Қытай, Үндістан және Америка мемлекеттерінен табан тіреген. Туризм басқармасы саяхаттаушылардың сұранысы бойынша оларға тарихи кешендер мен табиғи орындар, гастрономиялық туризм бағыттары ұсынылған. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкент. Астанадағы ұлттық мейрамханаларда қызмет көрсету сапасы әлде қайда жоғарылаған. Ас мәзірі де саналуан. Бұл елордаға келген отандық және шетелдік көп туристтің айтуы. Сұраныс болған соң даму да бар дейді кәсіпкерлер.
Астана көпшілік үшін көздің жауналар зәулім ғимараттармен ғана емес, ұлттық асханасымен де ерекше. Бас шаһарда этнос стильдегі тамақтану орны аз емес. Мұндағы мейрамханаларда ас мәзірі бай, қызмет көрсету сапасы жоғары. Тұтынушының талабынан шығу үшін кәсіпкерлер арасында өзара бәсеке бары байқалады. Әр келген мейманымызды кіреберістен күтіп, өзіне ондаған таңдаған орнына жайғастырып, арнайы даяшы бекітеміз. Бұл арқылы біздер әр берілген тапсырысты уақытылы орындап, сәйкесінше қонақтардың ризашылығын аламыз. Ал ас мәзіріне келетін болсақ, сан алуан. Оның ішінде бәтерек, жау жүрек бар, бөдене сорпасы, батыр борша, жілік майы деген сияқты тағамдар кіреді. Тамақтану орындарында әр тұтынушының көңілінен шығу үшін бар жағдай жасалған. Әсіресе ұлттық асханасы бар дәмханалар мен мейрамханаларда аңғаруға болады. Астанаға қонақ ретінде келіп отырмын. Астананың бүкіл мейрамханаларында тағамдар өте керемет. Майлы да тағамдар бар, майсыз да тағамдар бар. Бәрі дәмді, өте жақсы, ұнап жатыр. Сервисі қалай, даяшылар қалай қызмет көрсетеді? Өте жоғары деңгейде. Әрине, Астанада қазір осындай қазақи ресторандар көп. Сервис өте жақсы. 10 деген бағаны беремін, себебі өте дәмді, барлығы вкусны, дәмді. Дәмді әрі құнарлы, ағзаға пайдалы дәрумені көп. Қазақтың ақ дастарханын осылай сипаттауға болады. Шетелдік асханалардан артық болмаса кемі жоқ. Сервис 10 лет назад и сейчас это небо и земля. 10 жыл бұрынғы қызмет көрсету сапасы мен қазіргі сервис деңгейінің арасы жер мен аспан іспетті. Құрт дегеніміз не? Бұл қазақтың пармезаны. Чизкейк дегеніміз не? Бұл талқан аралас балғаймақ. Балғетінен жасалған асты фишбармақ деп атап жатыр. Бұл өте керемет. Жаңашылдықтан қорықпау керек. Қазір рестораторлар майлы ұлттық асты әлемдік талапқа бейімдеп жатыр. Қоғамдық тамақтану қауымдастығы аспаздар мен кез келген адамның жаңа идеясы, ұсынысы болса әркез қабылдауға дайын. Мейірлан Алтынбек, Ерлан Наурызбаев, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Жетісулық шебер қазақстандықтарды отандық аяқ киіммен қамтамасыз етсем дейді. Төлепхан Шора ымыр арманына жету үшін аяқ киім тігіп қана қоймай, осы саланы дамыту үшін арнайы оқыту орталығын ашты. Қазір жүздеген шәкірт баулып жүр. Көксу ауданында жеңіл өнеркәсіпті жандандырған кәсіпкер жайлы тілшіміз баяндасын. Аяқ киім саласын Қазақстанда тікесіне тік тұрғызып қазақтың игілігіне жарату. Төлепхан Шораның өмірлік мақсаты осы. 2014 жылы ата жұртқа қоныс аударған қандасымыз аяқ киім тігуді сол кезде бастайды. Бастапқыда шикізат таппай, ісі жүрмей біраз қиналыпты. Сол қиындыққа мойымай мақсатына жетуге ұмтылған кәсіпкер кейін шеберхана ісін жолға қойды. Бұл мен шынайы отаныма деген сүйіспеншілігім және нақты жұмыс істеп жатқан жұмысым. Біздің Қазақстан жұмыс жоқ деген өтіріксіз істелмей жатқан шаруа жетеді, шаршап кеткен жетеді. Жұмыс жоқ болса біз 18 сағат істемеген болар едік. Біз күзде келіп көріңіз, түнгі сағат 12:00-1:00 үш жерде бармыз. 12:00-1:00. Таңертең азаннан кейін үш жерде бармыз. Қалай жоқ. Бір күннің үш жерде күзгі кезде мысалы 200 мың теңге, 250, 300 мың теңгеге дейін барады. Шәкірттерімнің өзі. Аяқ киім шебері жастарды да осы кәсіпке баулып келеді. 9 жылда ол 400-ден астам адамды тегін тәрбиелеген. Шәкірттер жақын маңдағы аудан қалалардан бөлек еліміздің өзге облыстарында еңбек етіп жүр. Құлжадағы тігіншілерден үйренгенді 3 жыл ішінде әрең үйреніп шықтым. Бір аяқ киім тіккенді. Ал енді Төлепханның тиімділігі қолма-қол жұмыс беріп, бір айдан 3 ай аралығында аяқ киім жасап шығу негізін қалап береді ғой. Тиімділігі сол ғой. Қолына ұстатады. Өзінің шығынына қарамайды. Мысалы, қисықтықты Төлепханға шығын. Сол шығынға қарамай төлеп отыр ғой. Шеберлерді дайындайтын орталық ашуға кәсіпкер мемлекеттік бағдарламаның игілігін пайдаланған. Жобаны жүзеге асыруға берілген 1 миллион теңге грантқа қажетті техникаларын сатып алыпты. Сөйтіп жұмысын жандандырып, өнім сапасын арттырған. Күзде 11 айын 23-де келгенде мен осы жерде полкада аяқ киім жоқ. Қыстық аяқ киім. Бұл неге? Себеп бізге сұраныс өте артып кетті. Мынаны біз бір 500 тан жасат десек ар жағында 20 есе, 40 есе адам сұрап отыр. Жылына 3000-нан аса аяқ киім шығаратын кәсіпкер 10 000 шәкірт тәрбиелесем дейді. Сол арқылы еліміздегі аяқ киім өндірісін өркендетуге өз үлесін қоспақ. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан.
Шымкенттің көне тарихынан сыр шертетін мәдени кешенге келушілер екесеге көбейді. Жыл басынан бері ескі қалашықты тамашалауға 40 мыңнан аса турист келген. Ашық аспан астындағы кешенге Ресей, Түркия, Өзбекстан мен Қытай, Үндістан және Америка мемлекеттерінен саяхатшылар табан тіреген. Олар қазақ халқының дәстүрлі мәдениетін танып, қолданбалы құнды жәдігерлерді көруге құмар. Дәл қазір әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан этнотуризмге оң әсер еткен сол орнынан тікелей қосылу қазір. Нұрсұлтан, қайырлы кеш, өзіңіз тыңдап тұрмыз. Рахмет, Алия, қайырлы кеш болсын. Археологтардың айтуынша, Шымкенттің 2200 жылдық тарихын айғақтайтын Шымқала тарихи мәдени кешені кімді де болсын қызықтырмай қоймайды. Өйткені 4,5 гектар аумақты алып жатқан кешенде цитадель және Шахристан аймағы қайта қалпына келтіріліп, көпшіліктің назарына құнды жәдігерлер ұсынылып отыр. Сондықтан да салалық саяхаттың бұл түрі шетелдік туристерді қызықтырып отыр. Италиядан келген Сара мен Андрия бүгін еліміздің дәстүрлі мәдениетін әлеуметтік желі арқылы насихаттауға арнайы ат басын бұрды. Олар мыңдаған оқырманына Алматы және Шымкент қалаларынан ақпар таратып жүр. Айтуларынша, мұнда көпшілікті қызықтыратын азық-түлік, қару-жарақ, зеңбірек пен оқ-дәрі сақтайтын қоймалар бар. Сондай-ақ, әскер басылардың жұмыс үстелі, тұрмыста қолданылатын заттарды тамашалауға болады. Айта кетейік, ескі қалашықта өткен ғасырдың 50-ші жылдары бастап қазба жұмыстары жүргізілген. Ал 2000-ші жылдардың басында бұл жерге археологтардың қызығушылығы артып, қазба жұмыстарының ауқымы өсті. Нәтижесінде ғылыми дәлелдемелер шаһар тарихының тым әріде жатқанын айғақтап берді. Менің алғашқы әсерім Шымкент қаласы өте әдемі. Қазақстанда өте мейірімді адамдар тұрады екен. Мұнда өзімізді қауіпсіз сезініп жатырмыз. Бір аптаның ішінде шаһарды шарлап, барлық көрікті жерлерді көргіміз келеді. Тарихи мәдени кешен қызметкерлері ғылыми дәлелденген құнды жәдігерлерді насихаттауда экскурсиялық қызметтерді жетілдірді. Олар келушілерге қазақ, орыс, ағылшын және қытай тілдерінде ағартушылық жасайды. Сонда қазір менің қасымда Шымқала тарихи мәдени кешенінің директоры Мадина Кенжеқұлова тұр. Мадина ханым, айтыңызшы, жалпы келушілердің аңсары көбіне қандай туристік залдарға, экскурсия залдарына ауады? Және де оларды көптеп тарту мақсатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Өзіңізге белгілі, қазіргі таңда туристердің саны жылма-жыл көбейіп келеді. Себебі шетелдік азаматтарға да, Қазақстан азаматтарынан да ескі қалашықты өз көзімен көру біріншіден өте қызық. Және өзіңіз айтқандай, экспозиция залдар бой көтерген, олардың қатарында өз басшылар мен хандар билік еткен аймақтағы цитадель музейі, және саз балшықтан, қамыстан қапталған кәдімгі ескі көне үйден тұрғызылған ұсталардың баспаханасы, және қорғаныс мұнарасы болған жерасты музейі қазіргі шетелдік туристерді көптеп қызықтырады. Сонымен қатар археологиялық аймақтардың қатарында қарахандықтар, қазақ хандық тұсындағы баспаналар, зарастризм діні кезінде ғибадатхана, бұлардың барлық шетелдік азаматтарды қызықтыруда. Және шекешеннің қызметкерлері қазіргі таңда туризм басқармасымен бірге отырып, жақында ғана 50 елдің өкілдерінен тұратын ақпараттық блог тур ұйымдастырылды. Ол жерде 50 елден блогерлер мен журналистер келіп, арнайы осы жерде осы аймақта сүлім жүргізіп, жалпы шетелдік азаматтарға насихаттау ықпал етті. Сонымен қатар өзіміздің қызметкерлер де жергілікті өскелең ұрпаққа оқушылармен жұмыс жасау мақсатында мектеп пен және жоғары оқу орындарымен меморандум негізінде жұмыс жасаудамыз. Яғни сол оқушыларға, өскелең ұрпаққа осы жердің тарихын насихаттауда көптеген шаралар, көрмелер және қолөнер шеберлер мастер-класстар, ғылыми лекциялар мен экскурсиялар ұйымдастырылуда. Олардың барлығы кешенге жылма-жыл адамның санын артуына көптеп ықпалын тигізуде. Баршаңызды Шымқала тарихи мәдени кешенін тамашалауға шақырамыз. Рахмет көптеп, көп-көп алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Иә, осылайша Шымқала тарихи мәдени кешені шаһар туризмінің тынысын қайта ашты деуге болады. Ал келер жылы кешен аумағы тағы 1,5 гектарға ұлғайтылмақ. Өйткені мамандардың сөзінше аумақта әлі де археологиялық зерттеу мен ғылыми ізденістерді сұранып тұрғанын айтады. Әлия, әзірге менің айтпағым осы, сөз кезегі өзіңізде. Иә, Шымкенттің көне тарихынан сыр шертетін мәдени кешенінен тікелей қосылымға шыққан Нұрсұлтан Мұхамеджан болатын. Нұрсұлтан, сізге көп рахмет. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым деп жағымды жаңалықтардың жаршысы болады.